Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Есіміңіз? Саламатсыздар ма? Hello, есіміңіз, танысайық. Есімім Нұрғанат болады. Нұрғанат, жасыңыз нешеде? 32-де. А, жасыңыз 32-де, есіміңіз Нұрғанат, қай жерден келіп отырсыз? Түркістан облысы, Созақ ауданы, Сызған ауылы. Тамаша, керемет. Немен айналысасыз? Қай жерде Жеке жұмыс меншік істейсіз? Жұмыста істеймін. Аха. Осында, Алматыда тұрасыз ба қазіргі таңда? Жоқ, арнайы келдім Айманға. Айман үшін арнайы Созақтан келдіңіз. Керемет, тамаша. А сонымен, Айман несімен ұнады? Немен қызықтырды? Қай қырымен баурап алды сізді? Айман сүйкімді, қарапайым, өзіме ұнады. Рас айтқаныңыздың барлығы. Бұрын отбасын құрдыңыз ба? Жеке өзіңіз жайлы айта.